Ежелден қазақтар арасында құдалардың орны ерекше болып саналатын. Құда құдағилар бір-бірін әулие ретінде құрметтеп, әр қашан ортақ бір шешімге келуге тырысады. Құда құдағилардың танысу, білісу, келісім, ынтымақ шай рәсімі, тәтті шай деп аталады. Бұл кездесу той алдында екі жақтың отбасымен кең дастархан басында өтеді. Осы рәсім арқасында екі жастың жағы, алдағы той жайы барлық күрделі сұрақтарды шешіп, бір-бірімен жақынырақ танысып, өзара қарым-қатынастарын нығайтады. Тәтті шай дәстүрі екі жасқа да маңызды. Олар алдағы неке құру рәсіміне, әрі екі отбасының берік одағына сенімді бола бастайды.